Ал Жамбыл облысында 12 түрлі астан ішекті аяқшасы табылды. Бұл оқушылардың астан улануына себеп болған дейді облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті мамандары. Қазір аспаздар жұмыстан уақытша шеттетіліп ем қабылдауда. Эпидемиологтардың айтуынша асханадағы азық түрік талапқа сай сақталмай тамақ дайындау технологиясы да бұзылған. Бұған қызметкерлердің қайсысы кінәлі екенін құзырлы орган анықтамақ, сот кәсіпкерді кінәлі деп тапса, оған 1,5 миллион теңгеден аса айыппұл салынады. Еске салайық, 2 апта бұрын Байзақ ауданы Киікбаев гимназиясының 60-тан аса оқушысы астан ұшынған болатын. Микробиологиялық зерттеуге 24 сынама алсақ, оның 12-сі 10 нәтиже көрсетті. Сонымен қатар жұмысшылардан 12 зерттеу жүргізілдік материалдар, оның 3 жұмысында да 10 нәтиже көрсетті. Осы асханада жұмыс істейтіндер. Сонымен қатар 80 шайындыдан 14 шайындысында бізде бактериялық ішек таяқшалары анықталды.